Bismillahirrahmanirrahim. وعن حاتم الأصم رحمه الله أنه قال: من صرف 4 إلى 40 وجد الجنة، النوم إلى القبر، والفخر إلى الميزان، والراحة إلى الصراط، والشهوة إلى الجنة. حاتم الأصم. Қазақта Атымтай деген бар ғой, Атымтай жомарт. Сол арабтарда Хатам ал-Асам деген кісіден риwayat қылынған екен. Ол кісі былай деді: кімде-кім 4 нәрсені 4 нәрсеге сарф қылса, яғни жұмсаса дегені ғой, ол жәннатты табады дейді. Ұйқыны қабырға жұмсаса, яғни бұл дүниеде ұйықтай берместен ұйқыны қабырға қалдырса, және фахр деп масайрау, қуану, мақтану, соны мизанға жұмсаса, яғни мизанға қалдырса, яғни амал таразымызға біз әлі білмей тұрып, амал таразымыздың қандай боларын қуану ерте. Сол үшін амал таразыдан сауап амалдары көп басым болған адам, кейін ол қуансын, кейін ол мақтансын. Үшіншісі, рахатты сирот көпіріне қалдырсын. Яғни қыл көпірден аман есен өтсе, одан кейін ол рахаттансын. Шахуатты жәннатқа қалдырса, яғни шахуатын жәннатқа сарф етсе, жәннатқа жұмсаса дейді. Яғни жәннатта, бұл дүниеде шахуатынан тыйылып, Алла Тағаланы қайтарған, харам еткен нәрселерінен тыйылған құлдарына Алла Тағала хор қыздарын нәсіп етеді. Бұл шариғатта бар нәрсе. Кей кезде осы хор қыздары жайлы айтылатын болса, өре түрегел адамдарды, неге бұл дін адамдар хор қыздары жайлы айта береді деп. Бірақ осы дүниеде қаншама жеңіл жүрісті, қаншама Алла Тағала қайтарған жаман істерді істеп жүрген адамдар жайлы айтқысы келмейді. Бірақ хор қыздары жайлы айтылса, о жаңағыдай дін адамдарына әрдайым жаңағыдай бір сөз тигізуге, тасатуға дайын тұратын адамдар бар. Ол ақиқат. Алла нәсіп етсін. Осы дүниеде харам нәрседен тыйылып, Алла Тағаланың бұйрықтарын орындап, шахуатымызды жәннатқа қалдырайық. Иншалла Алла Тағалам хор қыздарын нәсіп етсін.